Қайырлы күн. Бүгінгі қарастыратын модуліміз академиялық ағынға арналған жеке оқу кестесі. Ол үшін жүйенің әкімшілік бөлімінен өзімізге қажетті модульдің орнатылған тексереміз. Өзімізге қажетті модульдің атауы ол академиялық ағынға арналған жеке оқу кестесі. Келесі жүйенің тұтынушы интерфейсі бөлімінен білім беру бағдарламаларын таңдаймыз. Яғни бұл бөлімде қандай білім беру бағдарламалары бойынша жеке оқу графигі қарастырылады. Сол білім беру бағдарламаларына модульдік жүйе бойынша оқитындар ұяшығын белгілеп сақтаймыз. Бұл ұяшықты белгілегеннен кейін келесі оқу үдерісін ұйымдастыру бөлімінде академиялық ағындар бөліміне өтеміз. Бұл жерде сұрыптамалар жасау арқылы өзімізге қажетті ағынымызды таңдаймыз. Қажетті білім беру бағдарламаларын таңдаймыз және де өзіміздің ағынымызды таңдаймыз. Яғни жеке оқу графигі тек қана пәннің басты ағынына қойылады. Ағынымызды таңдаймыз. Және де бұл жерде жеке оқу графигі батырмасы қарастырылған. Бұл батырманы таңдау арқылы осы пәннің оқылатын аралықтарын көрсетеміз. Яғни осы пән академиялық күнтізбеге сай емес, біздің жеке оқу графигі бөлімінде көрсетілген уақытта оқылатын болады. Яғни оқу кезеңдері, аралық бақылаулар және де қорытынды бақылаулардың аралықтарын көрсетеміз. Бұл бөлімдегі аралық бақылаулардың саны ол оқу жоспарынан алынады. Яғни осындай аралықпен біз өзіміздің кезеңдерімізді көрсетіп сақтаймыз. Келесі бағалар журналын қарастырамыз. Келесі біз оқытушы атынан бағалар журналын таңдаймыз. Және де өзіміздің ағынымызды таңдаймыз. Және де бұл бөлімде өзіміздің ағындар бөліміндегі жеке график бөлімінде көрсетілген уақыт бойынша баға қою қарастырылғанын көруімізге болады. Яғни оқытушы үшін егер де біздің баптауларымызда аралық бақылау емтихан бағасын қоюда білім алушылардың академиялық күнтізбесі мен тексеру бөлімінде және де ағымдық бағаларды қою үшін білім алушының күнтізбесі мен салыстыруды тексеру бөлімінде мәні тұрған жағдайда, онда бізде академиялық ағында көрсетілген аралықты тексеретін болады. Келесі, егер бізде журналдар баптаулар бөлімінде QR-код көмегімен қатысушылықты есепке алу бөлімінде сабаққа қатысуды растау үшін QR-кодты бейнелеу бөлімінде мәні қарастырылса, және де біздің ағын үшін сабақ кестесі көрсетілмеген болса, немесе жалпы баптаулар бөлімінде журналда жарияланған кестені ескеру бөлімінде жоқ мәні орнатылған болса, онда QR-кодты генерациялау үшін академиялық ағындар бөліміндегі жеке оқу графигінде көрсетілген уақыттар бойынша QR-код генерацияланатын болады. Және де оқытушы атынан білім алушыларға тапсырмалар тағайындау барысында, тапсырманы орындаудың басталу және аяқталу күні бөліміндегі көрсеткен аралықтар жеке оқу графигі бөліміндегі аралыққа сәйкес келсе, онда білім алушыларға тапсырма сәтті тағайындалады. Ал егерде тапсырма тағайындау уақыты егер графикпен сәйкес келмесе, онда біздің тапсырма тағайындалмағаны туралы хабарлама шығатын болады. Осындай ретпен оқытушы атынан оқу графигіне сәйкес бағалар қойылады және де тапсырмалар тағайындалатын болады. Осымен бүгінгі сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар.